қандай енді біз кнопкасын қоямыз. Мен мына екі аралықтың орта оны бесеуге де бөлуге болады. Или бесеуге 5 кнопкаға бөлсек те болады. 37-ні 5 кнопка салсам, қазір арасын бір кнопка 9,5 сантиметрден бөлейінші. 9,5 X қылып қойайын. Ата нелермен шатасып кетем да уже. Міне 9,5. Енді соңғысын мына жерге қоямын. Енді арасы сәл разница болуы мүмкін. Бірақ осылай 5 кнопканы белгілеп алдық. Кнопка деген өзі 4 детальдан тұрады. Енді мынандай кнопка. Бір беті түсіп қалды ғой. Міне мынау бір деталь. Сосын міне мынандай деталь. И міне ашып алып жіберейін. Міне осындай 4 детальдан тұрады. Мына екеуі бір-біріне басылады, мына екеуі бір-біріне басылады. Енді мына менде жилетканың оң жағына мына екеуін саламыз. Өйткені бұл үстінде тұратын жағы. Оңнан солға қарай жабамыз ғой түймен. Сондықтан осы детальді осы жоғарғы жағына саламыз. Қазір менде насадкалары осы жоғарғы жақтыға тұр екен. Қазір сіздерге көрсетіп жіберейін алып. Міне кнопкада енді 4 деталь болған екен, 4 осындай бөліп болады. Мына астыңғы жағыныкі, мына үстіңгі жағыныкі. Яғни мынаған қоямыз. Мынаны осындай пресс аппаратымен қоямыз кнопканы, соның жоғарғы жағына орнатамыз. Енді кнопканы орнатпас бұрын мына мен жаңағы белгілеп алған жерлерді сәл ғана қатты емес, сәл ойып аламын. Қайшымен немесе сондай оятын арнайы нәрселер болады, сонымен де ойсаңыздар болады. Қайшының ұшымен ғана кесіп аламын. Кесіп алдым. Енді прессімізді қалай көрінеді екен. Міне мынаны астыңғы жағына қойып қойдым. Енді бұны мен жилетканың оң бетін осыған қарай қоям. Жаңағы тесіп алған тесігім бар ғой. Сол тесігім ішкі жағы тесілмей қапты. Ішкі жағынан да теспесем болмай тұр. Енді осы детальді осының үстіне қоямыз. Сосын мынаны қатты басамыз. Міне кнопкамыз осылай орналастырылды. Енді келесі бетіне орнататынды көрсетемін. Міне ханымдар, кнопкамызды орналастырып алдық. Енді көп жағдайда кнопка, түймелердің қисық қойып жатады. Сол үшін мен өзім қалай қоямын, сонымен бөлісе кетемін. Міне мынау кнопкамызда, соның ішкі жағын, мынау тура ортасы тұр ғой, сол ортасын бормен жақсылап бояп шығамын. Бормен боядым. Енді келесі жағын осылай қойып аламын. Енді осының үстіне бірден қоя салмаңыздар. Жаймен қойыңыздар. Аккуратно қойсаңыздар, орны белгіленеді. Астыңғы жаққа қай жерге қоятыныңыз. Осылай үстіне бассаңыз. Міне мына астына белгі түсті. Сіздерге көрініп тұр ма білмеймін, маған көрініп тұр. Енді осылардың үстіне орнатамыз. Сол кезде сіздер қазір кнопканы жапқан кезде
түзу орналастыратын боласыздар. Енді бізде осындай насадкалар болады. Бұл енді бізде келесі жақтікі. Мына екі кішкентай деталіміз бар ғой, сол екі детальдікі. Насадкаларын аламын. Міне, всегда толстый жағын, төмен жағын орналастырамыз. Ал мынау кішкентай жақтарын жіңішкелеу келетінді жоғарғы жағына қойып аламыз. Міне, бұл жақта да сәл тесіп аламыз. Қатты ойып жібермеңіздер, шамалы ғана. Мына осы жіп сөгетінмен неғысаңыздар жақсы. Енді мынау бізде қараңыздар, ұзындау болып тұр ғой, соны астыңғы бөлікке қоямыз. Мына кішкентай, мына кішірек жағын үстіңгіге қоямыз. Енді бұны осылай жасаймыз. Мынаны кесілгені аз болып қалғанге жилетканың оң беті қарап тұр. Теріс бетін мынау кнопканың үстіне қоямыз. Теріс бетін қойдым. Енді мынаны осының үстіне қоям. Сөйтіп, үстіне қатты басамыз. Осылай шығады. Осылай жабылады. Басқа кнопкаларында солай дайындап аласыздар.